ішінде охранигі де болады, разведчигі де болады, аталығы де болады, аналығы де болады, жұмыс көрі де болады, детсаты де бар, бәрі ішінде осы. Охранниктер де бар, бәрі осы, бір не де. Нәшілік мәрасымдаған кеп кірмейді. Әділ Қожақов омартасын таныстырып жатыр. Оның айтуынша, әрбір ұя бір-бір мемлекет тәрізді. Мемлекеттің басқарушысы аналық ара. Ол ұяластарына бал жинатады, шәшіктің аузын күзеттіреді, тағы да басқа шаруаларды бөліп беріп отырады. Әділ Қожақов халқы 2 жылдан астам уақыттан бері алтын өндіретін фабрика құрылысына қарсы болып жатқан Шығыс Қазақстан облысындағы Маралды ауылында тұрады. Сәуірдің аяғында зауыт аумағына барып наразылық білдірген ол жақында 10 тәулікке қамалып шыққан. Сот оны бейпіл сөз айттың деп жазалаған. Бостандыққа шыққаннан кейін қараусыз қалған араларына және үйіндегі қарт шешесіне көңіл бөліп жүргенін айтады. Үйде шешеміз екеуміз ғана тұрамыз дейді. Сот болған кезде маған 10 тәулікке қамау туралы не қақ шығарды. Содан кейін мен үйде 90-нан асқан шешем бар. Араға власть еткен ақшам бар, қақыры салып келген, осым қаралмай қалады. Маған ана штраф салсаңыздар қалай өтемем, оған келіспей сразу алды да. Бір сағаттың ішінде сразу Алтай қаласын алып кетті. Үйде шешем жалғыз өзі қалды. Қайта мына жерде қарындасым тұрады, сол үйге барып қара, сонда ауырып жүрміз. Сол қиын болды, иә, сол кезде штраф салынса да, штрафты уақытында төлеп берем. Әділ Қожақов қамаудан шығып ауылға келгенде көңілі құлазыған. Ауыл сондай жаман жағдайда. Мұқым ауылды қорқытып тастаған, бір-бірінен шошиды. Мені жауып тастайды, ананы жауып тастайды деген сөз сондай ауылдың ішінде сондай бір сондайға үрейді болып отыр, иә. Табиғатымды қорғаймын деп, суымды қорғаймын деп, жерімді қорғаймын деп басым дауға қалған көп жанның бірімін міне. Ал Жанат Кәрібаева үйін полиция тінткеннен кейін бала шағасы шошып қалғанын айтады. Үйімнің жатын бөлмесінен бастап, төсектерімнің астына дейін, киім кешегімнің қалтасына дейін, қора қопсығыма дейін, далама дейін, холодильнигім ішіне дейін тексерді ғой енді. Оған қайсы бірін айтан, енді әйел адамға өте маған ауыр болды. Бала шағам көзінше мынандай айыптағанына бір жыладым, бір күлдім, немене деп айтам. Енді әргім әгі шашал десе бас алатындар бар. Мынандай бассыздықтарын қойсын бізге. Жанат Кәрібаева 8 мамырда 100 шақты ауылдасымен кәсіпорын аумағына барып, құрылысты тоқтатуды талап еткен. Президенттікке үндеуді жолдаған. Тінту осы оқиғадан кейін жүргізіліп, оның телефоны тәркіленген. Өзінен кейін полиция ауылдағы ондаған адамның телефонын да алған, ол мұның астарында халық әлеуметтік желіге шықпасын деген ой жатыр дейді. Көптеген адамның телефоны сол РОВД-да жатыр. Жан жақтан қысым көрсетілуді. Телефонымызда бәрімізде Каспиіміз бар, кредиттер төлейтін шоттар бар. Ең бір қиыны сол болып тұр ғой қазір халыққа мына. Ешбір бала шағамыз бен далада, қаладағы тушырағатпен де сөйлесе алмай отырмыз ғой. Ешқайда шыға алмай отырмыз. Міне болып жатқан жағдайды айтып қазақ еліне түсіндіре алмай отырмыз. Шығыс Қазақстан облыстық полиция департаменті 8 мамырдағы наразылықтан кейін Маралдыда сотқа дейінгі тергеу бастаған. Тәртіп сақшылары 16 мамырда Өскеменде өткен баспасөз жиынында журналистерге мақсатымыз наразылыққа қысым көрсету емес деп жауап берді. Ішкі істер органдарының басты міндеті, полицияның міндеті өздеріңіз жақсы білесіздер, біздікі қоғамдық тәртіпті бұзушылыққа жол бермеу. Енді Маралды ауылына келетін болсақ, бұл ауылда жергілікті учаскелік инспектор бар. Одан кейін Күршім аудандық ішкі істер бөлімі бар. Одан кейін облыстан бізде мысалы үшін осындай тыңдаулар, қоғамдық тыңдаулар өткен кезде Маралды ауылының тұрғындарының келіспеушілігі байқалды. Өздеріңіз білесіздер барлықтарыңыз. Бұны біздің мақсатымыз және жоғарыда айта кеттім, біз қоғамдық тәртіпті бұзушылыққа жол бермеу полицияның басты міндеті. 24 мамырда өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев Маралдыдағы фабрикаға наразыларды шағын бір топ деп атады. Министр бұл шағын топ Маралдыда тұрмайды, олар өнеркәсіп процесінен хабары жоқ ауыл адамдарын үрейлендіріп отыр дейді. К сожалению, вот так сложилось, что ответственный иностранный инвестор пал жертвой то, что я могу назвать прямо очень, да?
активности очень небольшой группы людей, которые под предлогом экологических опасений ограничивают развитие самого села Мрауда. Вот позиция у меня следующая. Приходит инвестор, вкладывает деньги, строит фабрику. Да? Чуть более 300 человек живет в Мрауды, каждому из них было прям приготовлено рабочее место. Инвестор на себя взял обязательства по строительству дорог, социальной инфраструктуры и так далее. Но всегда находится горстка людей, которая почему-то считает, что они, не проживая даже иногда в этом селе, да, имеют право диктовать, как работает иностранный инвестор. Опять же, повторюсь, очень ответственный, настоящий иностранный инвестор, не фальшивый. Вот. И в этом плане я считаю, что государство для создания рабочих мест, для развития социальной инфраструктуры должно работать над привлечением иностранных инвесторов. Не кажется ли вам, что вы ведете себя весьма надменно, когда говорите «небольшая горстка людей»? Ну, потому что я очень близко знаком с ситуацией, и я об этом говорю, исходя из понимания, да, что есть жители Мрауды, непосредственно самого села, и есть люди, которые, не совсем проживая даже в селе, да, пытаются каким-то образом повлиять на то, что, может быть, непосредственного там, отношения к ним не имеет. И когда я говорю, что горстка людей, я ни в коем случае не имею в виду жителей села Мрауды, а я имею в виду людей, которые, пользуясь ситуацией и играя, может быть, в какой-то степени на непонимании процесса производства, да, запугивают население села. Маралды шағын ауыл. Мұнда 500-ге тарта адам тұрады. Полиция департаментінің ақпараты бойынша, ауылда жыл басынан бері 11 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Қазір ауылда 6 адам ұсақ бұзақылық жасады, фабрика қызметкерлеріне қол жұмсады деген айыптармен 10 тәуліктен 2 айға дейінгі әртүрлі мерзімге қамауға алынған. Ал екеуі үйғамақта отыр. Фабрика ауыл іргесіндегі таудың үстінде салынып жатыр. Қоршаудың шетінен кейбір цехтардың жартылай көтерілген қаңқасы байқалады. Әкімдік өкілі зауыт жобасында қауіпсіздік сақталған дейді. Халықтың наразылығын, табиғатқа деген алаңдаушылығын барлығын біз толық түсінеміз. Оны біз қанша рет кездесіп те түсіндіріп айтамыз. Бірақ енді біз барлығымыз тек қана заң аясында жұмыс істейміз. Егер жаңағыдай қарсылық болған жағдайдың өзінде біз айтамыз енді тәртіп бұзушылық болмасын. Басқа да инструменттер бар. Сотқа беру, тәуелсіз эксперттер жалдау. Яғни сол бағыттан біз енді тұрғындарға бұл Марал деген енді бөлек бір мемлекет емес, осы Күршім ауданының бір ауылы. Сондықтан біз халыққа солай түсіндіріп айтамыз. Ауыл адамдары бұған дейін сотқа жүгінген. Ауылға тәуелсіз сарапшылар да шақырған. Экологтар фабрикадан цианид ағып кету ықтималдығы жоғары дейді. Бірақ сот фабрика құрылысының салынуына тыйым салған жоқ. Енді Маралдының жағдайы бұл бар ғой, жаңағы басқа жаңағы Ақмола облысындағы тағы басқа сияқты алтын өндіретін жерлермен салыстыруға келмейді. Себебі мынау Ақмола облысы ол жазық далада орналасқан. Ал Маралдыда мен өзім былтыр барып көрдім, тамыз айында я сол жерде халықпен кездестім, көрдім, сол таудың төбесіне шықтық, көрдік, ауылдың орналасқан жерін көрдік, барлығын көрдік. Ол жерде тура таудың төбесінде алтын өндіргісі келеді. Тура таудың төбесінде сол жаңа алтын өндіретін кен орнының жанынан өзен өтеді тағы. Ол өзен келіп жаңағы ауылға құяды да, ол өзеннен ауыл су ішеді, ол өзеннен түсіп жатқан суды жаңағы ауыл тұрғындары қолданады. Шығыс Қазақстан облыстық экология департаментінің өкілі 16 мамырда Өскеменде өткен баспасөз жиынында журналистерге фабрика қауіпсіздікті күшейтіп жатыр, мысалы шуықта анықталған бұлақты қорғауға алды деген. То они не воспринимают ответную информацию, которая доносится от них, от проектной организации, от госорганов. Я хочу сделать акцент на том, что да, на данной территории был дополнительно выявлен водный объект, родник, но учитывая эту ситуацию, что появился новый водный объект, также были предприняты мероприятия самим заказчикам. Они дополнительно разработали природоохранные мероприятия по защите этого объекта и других водных объектов, рубеж защитный. Эти мероприятия согласованы госорганам, бассейновой инспекцией.
Ал адамдар бұлақ барын әу баста айтқанбыз, бірақ оны резонанс күшейгенде ғана анықтап, қорғауға алып жатқандары сенімді тағы да азайта түседі дейді. Слушанияда бізге 40 скважина қаздық деді. 40 метр төмендік көшекті қаздық тереңдеген. Суа, жер асты суы жоқ деді. Халық осыған наразы міне. Осындай өтірік айтқандарына. Көз бөгіз мұқым халықтығы жиналады. 200-300 кісілігіге дейін жиналып отырды ана тыңдауларда. Осы сөзді айтты. Біздің көзімізше бұл халықты сондай төменгі уровеньге санағандары. Төменгі сатыда. Бұл адамды қараң қығып көрсетіп тұр бізді. Біз сондай унижение көріп жатырмыз бұлардан. Информация о выбросе цианида уже дошла до России. Моралдылықтар осыдан 13 жыл бұрын Шығыс Қазақстан облысында алтын өндіретін фабрикадан улы зат ағып кеткенін мысал етіп қауіптенеді. 2011 жылы Глубокое ауданында фабриканың су ұстайтын қабаты бұзылып, Секисовка өзеніне рұқсат етілген нормадан 500 есе көп цианид құйылып кеткен болатын. Бұдан балық жаппай қырылып, шығын мөлшері 1 миллиард теңгеге бағаланған. Старожилы поселка не только запрещают набирать воду, но и не советуют подходить к источнику сильно близко. Говорят, от выбросов даже кружится голова. Ауыл адамдары ара өте сезімтал дейді. Цианид иісінен және карьер қазғандағы қатты жарылыс дауысынан шошынып, жойылып кетуі мүмкін. Ауылда әлден ақ кәсібін тоқтатып жатқандар бар. Менің пластикам сол мына тауына жарып жатыр ғой енді отынып. Мұның артында. Тура сол ара шатын жерде. Сондықтан қазір араны құрттық. Күршім ауданы әкімінің орынбасары фабрика іске қосылса қандай қатерлер болуы мүмкін деген сұраққа былай жауап береді. Халықтың жаңағы алаңдап отырғанда негіз сол сұрақ қой. Енді риск дегенде бұл жерде мен өзім енді эксперт болмаса юрист емеспін, бірақ рұқсат берілген заңнамаға сәйкес ешқандай қауіп жоқ деп айтады. Яғни жаңағы тазалағыш цианид бойынша да ешқандай өйткені оның барлығы бір немесе бір екі адамның емес үлкен бір эксперттердің алдынан өткен жұмыс болғандықтан бұл жерде ешқандай қауіп жоқ деп заңнамада көрсетіледі. Енді әрине мінсіз деп мен бір өзім тұрып қазір бүкіл фабриканың құрылысына жалғыз өзім өйтіп айта алмаймын. Неге? Өйткені бұл жерде бірақ бағыт емес. Оның экологиялық бағыты бөлек, құрылыстың бағыты бөлек, жолы бар, оның ертең тасымалдауы бар. Азаттық сөйлескен адамдардың сөзінше ауылда тергеушілер жауап алмаған адам некен саяқ. Көпшілігін шақырып жатыр. Олар полиция асыра сілтеп жатыр дейді. Енді біздің бір баланы қолына наушник кигізіп, наушник бет. Сонымен әкелгенде, андағы ағайым қанша жазығы бар, ол мен преступник ба, неге оны кигізесіңдер деген үшін 15 сөктіге қоя берді. Енді сол асыра сілтеу емес пе? Зәмзиба Итшанова кейінгі тергеуден кейін біраз адам ауылдан көшу туралы ойлана бастағанын айтады. Бірақ қалаға қоныстануға шамасы жетпейтіндер де бар. Олардың жағдайы қиын. Мұқым бала шағам кет жаздай осында жақта суға түседі. Бар жақта мойыл тереміз, бүлдіргенге апарамыз, шөп жабамыз. Олар жаздай осында жатады. Ертең мынан бәрі уланып бастағанда біз болмаймыз ғой бұларға да. Сонда кім қалады ауылды? Ол осында жерде тұрса, онда жақсы болушы еді. Ал ана таудың басындағы су бәрібір де жерге ағады ғой. Ал ақпаған күнде ол испарение береді, испарение. Міне мына бізге қол созым жерде тұр. Если алыс болса, одан ары болса, бір 25-30 шақырым болса жарайды. Не тұр? Бір шақырым. Алтын өндіретін фабрика Маралды ауылында 2022 жылы салына бастаған. Халық содан бері наразы болып келеді. Жоспар бойынша фабрика құрылысы тамызда аяқталып, күзде алтын өндіру басталмақ. Маралды халқы полициямен әлек болып жатқанымызда фабрика іске қосылып кетемі деп уайымдайды. Жабылсын! Мәншүк Асаутай, Тасқын Болатұлы, Санат Нұрбеков, Азаттық ТВ.